Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Бүгінгі сәрсенбінің сәтінде әдеттегіше телеарнамыздың тікелей эфирінде өзекті хабарының кезекті шығарылымы хабар тізгінінде мен жандос Хамза. Ал біз бүгінгі хабарымызда ертеңгі 23 ақпан дүниежүзілік сайлау күніне орай еліміздегі сайлау жүйесі туралы егжей-тегжейлі әңгіме өрбітетін боламыз. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Қапақов Байса Хамидоллаұлы. Қайса Хамидоллаұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді ертең дүниежүзілік сайлау күні, сол аумақтық облыстық сайлау комиссиясының төрағасы есебінде сізді осынау сайлау күнімен құттықтаймын. Жалпы бізге белгілі мынандай бір қанатты сөз бар. Сайлау демократияның ең бір жарқын түбегейлі 100% абсолютті көрінісі болмағанмен адамзат одан оңтайлы жүйені әлі ойлап тапқан жоқ деген. Сол сияқты жалпы сайлау қашан қалай пайда болды, ол қайдан келді? Әңгімені алдымен осыдан бастасақ. Қандай принциптерге негізделеді жалпы? Саламатсыз ба, құрметті көрермендер. Енді бұл сайлау туралы біз дүниежүзілік сайлау туралы алғашқы рет осындай телевидениеге шығып тұр. Бұрын бұл алғашқы рет 2005 жылы Еуропа елдерінің сайлау ұйымдастырушыларының қауымдастығы дейтін бар. Солардың бастамасымен атап өтіле бастады 2005-тен бастап. Бұл бастама Біріккен ұлттар ұйымының тарапынан қолдау тапты. 2005 жылы 14-17 қыркүйекте Венгрияның Шифок дейтін қаласында сайлау ұйымдастыру дүниежүзілік конференциясы өтті. Соған оның шешімдерімен бірінші дүниежүзілік сайлау күнін белгілеу болды, керек болды. Сол мерзім жыл сайын ақпан айының бірінші бейсенбісінде атап өтілетін болып белгіленді. Бұл енді азаматтардың сайлауға қатысуға жалпы бірдей құқығын азаматтық құқықтарының бостандықтың құрметтеуі деп білдіреді. Бұл енді біздің қазіргі кезде 3 ақпанда өткізілу керек. Дүниежүзілік сайлау оның құрылтайшылары ойлағандай халықтың назарын сайлау құқықтарын қамтамасыз ету және сайлау процестерін жетілдіру мәселесіне аудару керек. Сонымен қатар жаһандық демократияны қолдау, сайлауды туралы білімді кеңейтуге және сайлаушылардың дауыс беруге қатысуын ынталандыруға бағытталған күн деп есептелінеді. Сол күні бүгін сол көптеген сол сайлау туралы әңгімелер айтылады, сол күні кездесулер болады. Сол негізі сайлауда істелетін, болашақта істелетін мәселелер күрделі мәселелер көтеріледі деп есептейміз. Енді бұл біздің жаңа сіз өзің айтып кеткендей демократиялық сайлаудың маңыздылығын еске саламыз бұл күні. Және саясаткерлердің демократияны нығайтудағы жауапкершілігін еске саламыз оларға да. Сайлау демократияның негізгі белгісі және атрибуты ғана емес, оның негізгі қажетті шарты болып есептелінеді. Жаңа сіздің өзің айтып кеткендей, оны ешкім басқаша баламасын ойлап табылған жоқ. Енді сайлау жүйесі дейтін сайлаудың өткізудің тәртібі. Сайлаудың енді оны біздер президенттік, парламенттік сайлау дейміз. Өзін өзі басқару облыстық, қалалық, аудандық сайлаулар болады. Сонымен сайлаулар кейбір өздеріне бөлінеді. Сайлау кезекті сайлау болады, кезектен тыс сайлаулар болады, қосымша болып сайлаулар өткізіледі. Көпшілік өздерінің арнайы конституциялық сайлау заңдарында азаматтарының жасырын дауыс беру арқылы тең сайлау құқығын жариялады. Енді Қазақстан сол жариялаған елдердің бірі болып есептелінеді, сол бүкіл елдермен бірдей. Енді біздер енді айтып кететін болсақ, бірақ бұл сайлау заңы әр елде әртүрлі қабылданған. Мысалы, бірқатар елдерде шектеулер қойылған сайлауларға байланысты. Мысалы, меншік туралы, білім туралы, тағы басқа мысалы. Мысалы, Канадада жылжымайтын мүлкі болмаса, ол сенатқа сайлауға қатысуға мүмкіндігі жоқ. Сенатқа кіре алмайды. Ұлыбританияда сайлау құқығына ие болу үшін айтарлықтай үлкен сумма қаражат керек. Жарна төлеу керек. Жарна төлеу керек, сол қаражат төлеу керек. АқШ-та мысалы дейтін Жапонияда сайлаулардың жастары мысалы 30 жастан кем болмау керек сайлаушы қатысу үшін. Францияда мысалы дейтін 35 жас болу керек. Бельгия мен Испанияда 40 жас болу керек. Бұл енді сайлауға қатысу үшін бе, дауыс беру үшін бе? Сайлауға
қатысу үшін, сайлауға қатысу үшін. Негізі сайлау дейтін, мысалы дейтін, бірінші рет сайлау дейтін тарихына есік қалса, 1848 жылы Францияда алғашқы рет ерлердің қатысуымен сайлау өткізді. Осында құқы бір сайлау өткізді. Осындай сайлау құқын алу үшін бүкіл батыс елдің дамыған елдері тек қана 1914 жылы осындай 66 жылдан кейін тек қана осы сайлау керектігін келіп құқын алды. Ал әйелдердің сайлауына келетін болсақ, ол 1893 жылы тек қана әйелдерге кейбір елдерде рұқсат берді. Бүкіл осы мысалы 18 жасқа шейін сайлау керектігін қабылдаған көп барлық елдер қабылдағаны 1970 жылдардың айналасы болды. Күніге шеге шейін мысалы. Сондықтан әрбір елде мысалы дейтін осындай жалпы бірдей сипат болу үшін осындай көптеген эволюциялық дамумен келді. Ол бір күннің ішінде болған жоқ. Енді 1848 жылдан бастап есептеңіз қанша жылда, бір жарым ғасырдан бастап осы дайындалып келді. Енді кейбір елдерде мысалы дауыс беру құқы ғана емес, сонымен қатар міндет етіп қойды мысалы дейтін. Мысалы Бельгия, Нидерландыда, Австралияда мысалы сайлауға келмесең айыппұл төлейсің. Айыппұл төлейсің. Яғни сайлауға қатысу міндеттелінеді. Ол сайлауға келмей қатыспайтын болсаң, бас бостандығынан айыруға тиіседі. Бұл енді сайлаушылардың мысалы көпшілігі сайлауға қатыспауын болдырмау үшін жасалған кейбір шаралар. Мен айтып тұрмын мысалы, әрбір елдің өзінің сайлау заңдары бар, әрбір елдің өзінің жатыр. Біздерден ойлады ғой, бәрі сондай керемет екен, бәрі де біздер сияқты екен деп. Жоқ, мына көріп тұрсыңдар ғой мысалы, түрмеге де жабады, айыппұл төлейді мысалы сайлауға қатыспайды. Ал біздерден мысалы кейбіреулер келмейді мысалы сайлауға. Оның ешқандай жат жоқ. Кейбір елдерде сайлауды көп мысалы тығыз шоғырландыру болмас үшін мысалы сайлаушыларға кандидаттар мысалы сайланатын кандидаттардың шектеу қояды. Мысалы Ұлыбританияда мысалы 5 үміткер болу керек бір орынға, соны артық болуға болмайды. Біздер сияқты 30-40 үміткер мысалы бір орынға таласып ете бермейді. Сондай шектеу қойған сайлаушыларға. Сондықтан бұл 5% жинау керек мысалы үміткер. Если үлкен сумманы айттым ғой, үлкен ақша взнос төлейді бір қатысу үшін, бірақ сол 5%, сол 5%-дан алмайтын болса да ол ақшасы кейін қарай қайтарылмайды. Вот сондай мысалы әрбір елдің міндеттері бар. Сондықтан біз айтамыз, біздің тәуелсіздігіміз арқасында біздің осындай сайлауымыз бар, сайлау заңымыз бар. Жақсы болсын, жаман болсын, бұл көптеген елдердің тәжірибесін алып, көптеген елдің алдыңғы қатарлы елдердің тәжірибесін алып жасақталған сайлау заңы. Бүкіл осы жер бетінде қандай прогрессивті сайлаулар бар, солардың бәрін алып, сосын енді Конституциялық заңның 4-ші бабына байланысты біздер 18 жасқа толған адамдар бәрі сайлауға қатыса алады. Оның нәсіліне, өзінің шын жынысына, біліміне, қайда тұратынына, ұлтына, ештеңесіне қарамай мысалы енді сайлауға қатысуға құқығы бар. Ол да бір үлкен жетістік. Сол жетістікке жету үшін мысалы біз тарихты білетін кісілер білетін мысалы дейтін қаншама кісілер қырғын соғыс болды, сол жетісу үшін жетісу республика құрды. Соның сайлауға жетсек деп мысалы дейтін өзіміз дейтін солай болдық. Енді өзіміздің тарихымызда да бар мысалы дейтін сондай сайлауға шектеу болды қазақтарға бұрын дейтін кезінде дейтін Россияның қарауында болған кезде. Думаға сайлау. Да, депутатуға. Сол сияқты сондай. Историясына келсек, әрбір елдің сайлауы әртүрлі. Бірақ осы сайлау әлі де дамиды, әлі де өзінің эволюциялық жолымен бүкіл жаттар жасалып жатыр. Сондықтан сайлау түсінікті. Ғайса Хамидоллаұлы, бүгінгі белгілеген себебі сол сайлау туралы заңдарды жаттарды халыққа жеткізіп айту. Енді жаңа жоғарыдағы өз сөзіңізде тоқталып кеткендей, біздер енді осыған дейінгі бағдарламамызда сайлау туралы жалпы дүниежүзілік сайлау күніне орай арнайылап шығарылып отырған бұл біздің бірінші бағдарламамыз. Енді бізге осы орайда хабарласып тұрған бір телекөрерменіміз бар екен, тақырып қызықтырса керек. Алдымен телекөрерменді тыңдап алайық, армен қарай әңгімемізді жалғастырармыз. Кеш жарық. Алло. Сіз эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Мына қазір сайлау жайлы айтасыз ғой. Мына сайлау жайлы енді қарап тұрса, мына қазір партиялар сайлайды, көп халықтың өзі көлем кісілер алып қойып тұр мына сайлауды қарап тұрса. Енді мына сосын сайлауда мына ассамблея дейді, олар енді мына қазір Нұр Отан партиясы бәрі сол көлем кісіде жүрген, мына енді дұрыс сайлау болса, мына басқа халықтар, басқа да
partiya saylap, solar bir bulek çıkarsa kadar, na, elde de kulüngüsünde kalpıgan, mına alanga şık, na, kadar, şalmay tırgan partiyalar kılıp o. Na, kadimde, nağıt adamlar ışınde var. Na, endi kadar, mına, saylau ayda aytı var, saylauden bärimiz közümüz yetip otur o, saylauden kanday eken. Mına, endi saylau da bize Kazakstan'da öyleyemiz, bize Kazakstan'da saylau partiyası, na, saylau degen, o endi bir elde de, el damağamağan, elde şındık, jok dep öyleyem oyup, ışınden endi. Рахмет жалпы сауалыңызға. Рахмет енді партиялар солар айтатын болсақ, мысалы, партиялық жүйе сайлау дейтін енді бүкіл тек қана Қазақстанда бүкіл жер бетінде қалыптасқан бір жүйелердің біреуі деп есептейміз. Мысалы, дейтін Америка болсын, Англия болсын, консерваторлар бар, либералистер бар, республика бар, демократтар бар, партиялар арқылы шығады ғой. Енді партияға арқылы шығу үшін мысалы, әрбір азамат сол партияның қарауында болып, сол партияның арасында өзін көрсетіп өзінің сол сайлауда мысалы дейтін праймерс дейтін бар тағы соның арқылы шығуға болады. Енді партиялық жүйе бізде дейтін жаңадан дамып келатқан жүйе. Біздің облыс бойынша 6 партия бар мысалы дейтін. 6 партия бар. Енді оның айтып кетсек мысалы дейтін өздеріңіз білесіңдер, Адал партиясы бар, Ақжол партиясы бар, Нұр Отан партиясы бар, Халықтық демократиялық партия бар, Ауыл партиясы бар. Сол 6 партияның біздер енді қарасақ, сол әл партиялар жаңадан жаңа өздерінің жолдарын іздеп атқан партиялар деп есептейміз. Әр партияның өзінің дейтін электораты болу керек. Электорат дейтін ол дейтін ол сол партияға дауыс беретін азаматтар. Сондықтан партиялық жүйе дейтін біздерде тек қана жаңа-жаңа тай-тай басып жатқан жүйе деп есептейміз. Тек қана болашақта ол әр партия өзінің электоратын жинап, өзінің кісілерін жинап, өздерін дұрыс жолға қойып көрсете білсе, мысалы дейтін де, онда мысалы дейтін біздерде жаңа ОСДП-ны айтып кетуге мүмкін де, ОСДП партиясы бар да, әр партия өзінің электорат арқылы өзін көрсете білсе, мысалы дейтін халықты өзіне тарта білсе, онда әр партия өзінің тек қана Нұр Отан емес, басқа партиялар шығуға мүмкіндік бәрі бар. Сондықтан әр партия өзінің жұмысын дұрыс жолға қою керек деген қазір менің өзіміздің ойымыз бар. Ол әл партияның өзінің жұмысына байланысты. Қазіргі біздерде партиялар тек қана верхушка сияқты бар тұр. Ауылдық жерде олардың мүшелері жоқ. Первичкалары көпшілігінің жоқ мысалы дейтінде. Көпшілік жерде кейбір партиялар туралы білмейді мысалы дейтінде. Сондықтан біздер жаңа сол партиялық жүйені бастап жатыр. Оны әлі дұрыс жүйеге әкеле алмай, біздер сын айтуға, енді біздер енді әрбір кезінде өттік мысалы дейтін 90-шы жылдары. Әрбір округтан болды, окружной комиссия болды, округтан каждый депутат болды мысалы дейтін. Ол да өзінің бір жақсылығы болды, өзінің бір қиыншылығы болды мысалы дейтін да. Сондықтан жайлап-жайлап мына партиялардың рөлін көтеру үшін, дамыған елдердің үлгісін алу үшін сондай партиялық тізімге келді. Мысалы, Россияда мысалы дейтін сондай партиялық жүйе 50% партиялық жүйемен келеді, 50% мысалы дейтін тікелей сайлау арқылы жинады. Сондықтан әрде мысалы дейтін қазір сайлау заңына әртүрлі ұсыныстар түсіп жатыр мысалы дейтін. Сайлау заңдарын толықтыру туралы үлкен жұмыстар істеліп жатыр мысалы дейтін. Сондықтан болашақта халықтың ортасына салған заңдар әлде де қатып қалған ештеңе жоқ қой мысалы дейтін өмірде әлде даму болуы мүмкін деп есептейміз. Енді жаңа телекөрерменіміз айтып кетті, бізде көптеген әлі жаңа өзіңіз айтқандай қолдаушыларын әлі қалыптастырып жатырған, жаңадан тәй-тәй басып жатырған көптеген партиялар ірі партиялардың тасасында қалып жатыр деп. Осы орайда президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңағы дауыс жинау шегін 5%-ға шейін төмендету керектігі туралы да ұсыныс білдірген болатын ғой. Ол қабылданды ғой. Қабылданды. Да, ол өткенде қабылданды. Өткен сайлау заңына өзгерістер енген кезде сол 7%-ден 5%-ға түсірді. Сосын бәріне қарсымын дейтін заңға енгізілді мысалы дейтін. Иә, мысалы дейтін 3 кандидат болса, мысалы дейтін 3-ді мен қарсымын десе, ол мен бәріне де қарсымын деп өз дауысын беретін жағдайға шықты мысалы дейтін. Осындай өз практика қазір бар біздерде мысалы біздің облыста мысалы дейтін өткен ауыл әкімін сайлау кезінде мысалы дейтін бәріне қарсымын деген мысалы дейтін дауыс берген 150-дің үстінде кісілердің мысалы 800 избирателі бар ауылдар мысалы 150 кісі бәріне 3 кандидаттың 3-үне бәріне қарсымын деп шыққандар дауыстар бар мысалы дейтін. Тәжірибеде бар. Тәжірибеде бар мысалы дейтін. Оның дейтін әркім өзінің таңдауын жасауға болады мысалы дейтін. Енді ауыл әкімдерін сайлау деп қалдыңыз. Бүгінгі таңда жылма жыл
ауыл әкімдері сайланып жатыр. Оған қолымыз жеткіздік, бірақ енді кешегі жыл басындағы жалпы халықтық бейбіт шеру кезінде, елдің ереуілі кезінде біздің құлағымыздың шалғаны халықтың бір талаптарының ішінде біздер тіпті әр деңгейдегі әкімдерді сайлауға тиіспіз деді. Аудан әкімдерін тіпті облыс әкімдерін де сайлауға келуіміз керек деді. Бұған қатысты не айтар едіңіз? Бұған қатысты мен айтатым, қазіргі кезде заңға өзгерістер енгізу дайындалып жатыр. Өзі білеміз. Енді президентіміздің айтқан тапсырмасына сәйкес аудан әкімдерін сайлау басталады. Ол қазір сол заңның жобасы өзгерту туралы осы жылдың басында парламентке кіру керек. Сондықтан бұл эволюциялық жат. Сондықтан жайлап-жайлап сол ауыл әкімін сайлап жатыр қазір дейтін, сосын енді аудан әкімін сайлаймыз, сосын жайлап-жайлап енді облыс әкіміне де келетін болармыз мысалы дейтін. Сондықтан бұл өзінің рет-ретімен келетін жұмыс деп есептейміз. Енді қазір ауыл әкімін сайлауда үлкен бірінші кезде көпшілігі түсінбей қалды, қалай сайлау керек екен. Бірақ біздің облыс бойынша мысалы дейтін, бағанағы айтып кеткендей партиялардың белсенділігі шамалы мысалы. Көптеген партиялар мысалы дейтін әлгі үшін өзінің кандидаттарын ұсынбай отыр мысалы дейтін. Оған ешкім қолынан қағып атқан жоқ мысалы дейтін. Керемет азаматтарды тауып, өздерін ұсынып, сол партиялардың атынан жақсын жаттар әкеліп мысалы дейтін. Кеше мысалы дейтін президент әкімшілігінің орынбасары бір интервью берген кезде мысалы кейбір партиялар мысалы өздерін ұсынып, өзінің кандидаттарымен мысалы дейтін ауылдың жұмысына өзгерістер әкелу. Мысалы партия тек қана ол кандидат ұсынып қоймайды, сол кандидаттың сол ауылға жақсылыға келуіне, сол ауылдың дамуына үлкен үлес қосуға артынан сол партия үлкен көмек жасайды деген есепте жасайды. Сондықтан ол сайлау былтыр дейтін 40-тың үстінде біздер 42 ауыл әкімі сайланды. Биыл да мысалы дейтін 18 ауыл әкімі осы полномочиясы бітеді дегенбіз, уақыты кетеді, 18 сайлау болады деп отырмыз. Содан басқа кейбір енді өмір болғасын кейбір ауыл әкімдері басқа жұмысқа ауысуына байланысты, басқа да бірінші жұмыстар бойынша орындар босаса, тағы да оған сайлаулар болады мысалы дейтін. Енді 18 сайлау қай жерде болатынын біздер дейтін бүкіл партияларға тізімін бердік, қай уақытта болатынын бердік. Енді ол кандидаттарды тауып, ұсынып, сол кандидаттардың жеңіске жетуіне өзінің үлесін қосатын, ол партияның жұмысы, сайлау комиссиясының жұмысы емес, бірақ сайлау комиссиясы солардың барлығына мүмкіндік жасайды деп есептейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге салып өтейік. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Қапақов Қайса Хамидоллаұлы. Біздің бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз 3 ақпан дүниежүзілік сайлау күні. Осыған орай жалпы сайлау туралы, сайлау жүйесі туралы әңгіме өрбітіп отырмыз. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар өтініш уәждеріңіз болса, көгілдір экранның төменінде көрсетілген байланыс нөмірлеріне хабарласыңыздар. Енді Ғайса Хамидоллаұлы, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, біздің сайлау комиссиясының міндеті емес деп. Осы сайлау комиссиялары туралы сұрағым келіп отыр да, жуырда ғана республикалық сайлау комиссиясының төрағасына ауысқандығын білеміз, жаңа төраға келіп жатыр. Жалпы осы сайлау комиссиясы қандай орган болып табылады? Енді сайлау комиссиясы мемлекеттік орган болып сайланады. Енді сайлау комиссияларының мүшелері мемлекеттік атынан қорғау бекітілген. Енді сайлау комиссияларының біздер дейтін орталық сайлау комиссиясы бар. Орталық сайлау комиссиясы 7 адамнан тұрады. Оның төрағасын президент тағайындайды, президент алады, тағайындайды президент. Қалған мүшелерін, 2-2-де мүшелерін сенат пен парламент мүшелері ұсыныспен солармен тағайындалады. 7 адам. Сол сияқты енді орталық сайлау комиссиясы аумақтық сайлау комиссияларын құрады. Аумақтық сайлау комиссиялары мысалы аудандық, облыстық аумақтық сайлау комиссиясы болып құрылады. Олардың енді құрамын 5 жылға сайлайды, оны 5 жылға мәслихаттар сайлайды. Бірақ мәслихаттарға мысалы дейтін сайлауға сайлау комиссиясының мүшесін ұсынатын партиялар, сосын қоғамдық ұйымдар. Солар қоғамдық ұйымдар ұсынады, сосын жасырын дауыспен, мәслихаттың жасырын дауысымен сайлау комиссияның мүшелері сайланады 5 жылға. Олардың сайлау комиссияның мүшелері құқығы конституцияда бекітілген. Сондықтан біздерде әрбір деңгейде өзінің аудандық, бұрын енді
окружной комиссия дейтін болды, округтік комиссия, оларды алып тұсады, мысалы дейтін. Әрбір, мысалы 201 депутат сайланатын болсақ, аудандық, қалалық, облыстық 200 депутат сайланатын болсақ, соған әрбір депутатқа бір округ болды. Сонда 200 округтік комиссия болды. 200 округтік комиссияда, мысалы дейтін, 7 адамнан есептесек, мысалы дейтін, 200-ді көбейтсең, 1400 адам сайлау комиссиясының мүшесі болды. Қазір солардың бәрін алып тастап, тек қана 98 аумақтық комиссияның мүшелері бар. Сосын біздерде 3100 учаскелік комиссиялар бар. Учаскелік комиссиялар бар, солар жұмыс істейді. Соның енді бүкіл сол 3200 комиссияның мүшесі болды десек, соның 98-і кәсіби түрде жұмыс істейді. 28-і кәсіби түрде істейді. Қалған 99-да 2% бүкіл комиссияның қоғамдық негізде жұмыс істейді. Олар енді сайлау кезінде келеді. Сосын сайлау кезінде жұмыс істейді. Басқа уақытта, мысалы, өзінің әр сайлау комиссиясының мүшелерінің өзінің жұмыстары бар. Сондықтан бүгін енді сайлау күніне байланысты мен осы сайлау комиссиясының жұмысына атсалып жүрген азаматтарға, сайлау комиссиясының мүшелеріне, учаскелік сайлау комиссиясының мүшелеріне осы жұмысты адал, таза, үлкен жауапкершілікпен атқарып жүрген үшін ризашылығымды білдіріп, рахмет айтқым келеді. Бұл да үлкен жұмыс, мысалы дейтін. Кейбіреулер айтуы мүмкін, мен дейтін, өзім жұмысым бар, мынау маған не керек, мысалы, бірақ бүкіл жер бетінде осындай азаматтар арқылы, бүкіл дүние жүзінде осындай азаматтардың қатысуымен сайлау өткізіп тұрады, мысалы дейтін. Енді осы сайлау комиссиясының жаңа осындай таза жұмысты деп қалдыңыз ғой, да. Таза дегенде ел арасында әлі де сайлау комиссиясының кейбір шешімдеріне келіспейтін жағдайлар болады. Күдікпен қарайтын кездер болады. Жалпы осы сайлау комиссиясының шешімдеріне шағымдануға бола ма? Шағымдануға болады. Және сайлау комиссиясының мүшелерін кімдер бақылай алады? Енді мен айтайын, біздерде байқаушылар дейді. Бақылаушы дейтін жоқ. Көпшілігі шатсаса бақылаушы деп, байқаушы, наблюдатель дейді. Байқаушылар бар. Мысалы, былтыр өткен сайлауда біздер дейтін байқаушыларды, мысалы, айтатын болса, қазір менің мына жерде цифр бар. 2000-нің үстінде біздер байқаушылар қатысты. Байқаушылар қатысты. Олар кімдерден құралған? Олар әртүрлі партияның, әртүрлі қоғамдық ұйымдардың байқаушылары қатысты. Ол өткен сайлауда. Олардың енді негізгі жұмысы, бұлар сайлауда процесін заңдастыру, сенім қалыптастыру, демократиялық сайлау процестерін жүргізуіне қадағалауда. Енді сол сайлау 2829 сайлаушы қатысты. Мысалы, 504 участок болса, мысалы, соның бәріне сайлаушылар қатысты. Сосын 52 шетелдік байқаушы қатысты. 52, біз 504 участок болса, каждый 10 участокты бір шетелдік бақылаушы қарап, қадағалады. Сол сияқты, мысалы дейтін, 2829 участокты отырып қалды. Олар дейтін, мысалы дейтін, сайлаудың ашылуын, сайлаудың қалай дауыс беруін, бәрін видео, фотоға снимайте етіп, қарап, өзінің қандай жаттар болса арыздарын жазып сөйтеді. Бірақ бұлтырғы сайлау кезінде осындай сайлаушылардың атынан облыстық сайлау комиссиясына, аудандық сайлау комиссияларына арыздар шағым түскен жоқ, мысалы дейтін, осындай бұзып атыр дегенде. Соның өзі дейтін, мысалы дейтін, соның ішінде біздерде өзіңіз айтып білесіз, мысалы дейтін, независимый дейді, мысалы, сайлаушылар қатысты, мысалы дейтін, біз ешкімге бағынбаймыз, ешкім өздерін әкеліп, өздері қарап, өздері солып отырды. Мысалы, қазір кезде, мысалы, айтып кетейін, әкім сайлауына қатысуылдары, мысалы дейтін, Жанғалада, мысалы дейтін, бір участок өткенде, сайлау өткенде, 20-ның үстінде сайлаушы бақылаушы, 25 пе, сонда сайлаушы бақылаушы отырды. Шалқар дейтін, Құтықандай ауылда, мысалы дейтін, 18 байқаушы отырды сайлаушылар. Сондықтан бұлардың бәрі дейтін, мысалы, бастан бастап бақылайды. Сосын дауыс берген қорытынсын санаған кезде соны қарайды. Содан дауыс беріп біткеннен кейін дауыс берудің қорытынсын, протоколын алады өздеріне. Сол міндетті сайлау комиссиясы оларға беруге. Сосын сайлау комиссиясының кісілері жұмыспен протоколдарды әкеліп тапсырған кезде артына лесіп келіп бірге
қатысады. Енді сол сияқты сайлау комиссиясының мүшелері, мүгедек кісілер бар, үйден келіп дауыс беретін кісілер бар. Солар ешікпен барғанда қасына барып, лесіп жүріп, соның бәрін дейтін қарап мүмкіндік жасалды. Сондықтан бұлардың бәрі, енді сол солардың бәрі енді 22 біздің құралдар, средств массовой информации дейміз ғой, бұқаралық ақпарат құралдары да, солардың жаттары қатысып, әрбір жерде интервью жасады. Біздер каждый 2 сағат сайын сайлау процесі туралы телевидение арқылы Сергей интервью беріп тұрдық. Сондықтан барлық сайлау, мысалы дейді, көбінесе барынша ашық жасауға тырысамыз біздер. Рахмет, Ғайса Хамидоллаұлы. Өкінішке орай бұл тақырыпта біздің әрбірде қояр сұрақтарымыз да, сіздің берер жауаптарыңыз да көп еді. Біраз мәселенің басын қозғауға болатын еді, бірақ өкінішке орай уақытымыз шектеулі. Енді біздің бүгінгі эфиріміздің мақсаты дүниежүзілік сайлау күніне орай халықтың сайлауға деген қатысу белсенділігін ояту, арттыру. Яғни бізде біз білеміз, саясат сен саясатпен айналыспасаң да, саясат сенімен айналысады деген қағида бар. Бұл енді қате емес. Осы орайда бүгінгі таңдағы біздің еліміздегі халықтың сайлауға деген қатысу белсенділігі қалай? Бір ауыз сөзбен қандай? Былайша айтқанда, сайлауға ауылдық жерде биіктеуде, қалалық жерде өте төмен. Қалада мысалы 35-40% сайлаушылар келеді. Кейбіреуі соны мақтаныш қылады, мысалы мен сайлауға қатысқан жоқпын, ешқашан да қатыспаймын деп. Бірақ ол дейтін біздің ол қате пікір. Біздер енді сайлаушы болғасын. Ал енді сен дауыс бермесең, сенің орныңа біреу дауыс береді деген де сөз бар. Бұл жоқ, ондай жоқ. Сенің орныңа дауыс бере алмайды ешкім. Сен тек қана өз дауысыңды бересің. Өзің құқың бар. Сен үшін басқа ешкім дауыс бере алмайды. Сондықтан сайлауға әркімнің қатысуы ол дейтін біздің мемлекетіміз дамуына қосқан өзің үлесің. Өзіңнің дауысыңды беру арқылы, өзіңнің дауысыңды сол қадағалау арқылы байқаушылар жіберіп, тағы да басқа, сол сайлаудың әділ жақсы өтуіне өзің қатысуың дейтін, ол үлкен азаматтық борыш деп есептейміз. Сондықтан айтайын деген, бүгінгі сайлау күнінің негізгі мақсаты, мысалы, сайлаушылардың біздің сайлауға немқұрайлы қарамауы керек. Сайлау дейтін болашақта біздің әкімдерді сайлаймыз. Депутаттарды сайлаймыз. Бүкіл елді басқаратын азаматтарды сайлаймыз. Сондықтан солардың басқаратын азаматтарды қалай сайлаймыз, қалай етіп соған біз белсенді қатысамыз, соның өзі біздің болашағымыздың негізгі тіректерінің бірі дейміз. Сондықтан бұл сайлауға қатысу, олардың жұмыс сайлау өзінің үлесін қосу біздің сайлаушылардың негізгі міндеті. Сондықтан бүгінгі күннің сол сайлаушыларға айтатынымыз, сол сайлаушылар осы сайлауға қатысса екен дейміз, көбірек араласса екен дейміз. Рахмет, Ғайса Хамидоллаұлы. Осымен бізде бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгінгі шақыртуымызды қабыл алып, бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осындай сайлау туралы жан-жақты ақпараттандырып, хабарландырып жатырғандарыңызға, бізді телекөрермендерімізді дән риза деген үміттеміз, жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Сізге де рахмет, ТДК 42 телеарнасына. Осындай біз сайлау туралы заңға байланысты, сайлаудың күніне байланысты осындай уақыт шақырып, бізді осындай халықпен кездесуге мүмкіндік жасап тұрғаныңыз үшін көптеп рахмет. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, біз өздеріңізбен келер сәрсенбіге шейін қоштасамыз. Келер сәрсенбінің сәтінде амандықпен көріскенше.